27-ші наурыз халықаралық театр күні. Осыған орай Хадиша Бөкеев атындағы облыстық қазақ драма театрының ұжымы мерекелік шара өткізіп, көрермендерін зор әсерге бөледі. Салтанатты кеште театр майталмандары марапатталып, сахналық көрініспен сазды бағдарламаға ұласты. Мереке барысында айтылған тағы бір жағымды жаңалық, өнердің қара шаңырағы жас буын өкілдерімен толыға түспек. Театрдың алдағы жоспарларымен танысып келген әріптесім Лұқпан Елеу алған әсерін жеткізеді. Хадиша Бөкеев атындағы облыстық қазақ драма театр ұжымы жыл сайын оңға тарта түрлі жанрдағы қойылымдар сахналайды. Бейнеттің зейнеті болар сахналық туындылар биылғы маусымда да жалғасып, 5 спектакль патша көңілді көрерменге ұсынылып үлгерді. Театрдың жалпы қоғамдағы рөлі өте зор десек болады, өйткені мына қазіргі өмірдегі ашы шындықты да қайғай нәрсенде осы біздер театр арқылы, театрда кейіпкер арқылы жеткізуге, халықтың жаңағы жастарға жақсы тәрбие беруге әрі қашанда тырысып бағып, сондай қойылымдар қоюға әрдайым ынталанып жатамыз. Көрермені көп театр нағыз өнердің ордасы. Демек, Хадиша Бөкеева атын иеленген қазақ драма театры өнер сүйер қауымның жиі баратын киелі шаңырағы екені анық. Батыс Қазақстан мемлекеттік университетінің 3-ші курс студенті Назерке Қаленова қолы қалт еткенде осы театрдан табылады. Шығыстың шерлі махаббаты қойылымы премьерасына келдім және одан кейін тағы да екінші қайталап көрдім. Және осы қойылымдарды өзіме талдау жасаған атам, өзіме жазылатын әртүрлі жазбаларға арқау айтып жүрем. Жалпы күнделікті өмірде осыдан алынған мәліметтерді өмірімде қолданам. Облыстық қазақ драма театры 1993 жылы қайта ашылса, арада өткен 26 жыл ішінде суығына тоңып, ыстығына күйе білгендердің бірі актриса, Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері Бибігүл Исалиева. Театр сахнасында 80-нен астам түрлі рөлдерді сомдаған ол, әр ойнаған бейнелерім өзіме ыстық дейді. Айқын көрініп тұрады, оның көрерменнің жаңа қошеметімен, олардың жаңа пікірлерімен. Енді ерекше мынау менің жақсы көретін рөлімде бөле алмаймын, өткен қай-қай рөлге де мен өзімнің жаңағы құрттай өзім жанымның бір бөлшегін салам. Қара шаңырақтың белді актрисаларының бірі Эльмира Мақашева аудармашылық өнерімен танылып жүрген жан. Оның аударған бірнеше қойылымдары еліміздің өзге театрларының сахнасында қойылып жүр. Қазақстанның бойынша театрларындағы өзімнің туындыларының аудармаларының жүріп жатқаны театр күнімен қосарлы қуаныш деп есептеймін. Олар қуанса, мен де қуанамын. Сондықтан да өзім туындыларымның жан жақта жүріп жатқанына, театрға өзімнің қосып жатқан үлесім, баршасы да осы мерекеге қосқан үлесім ғой деп білемін. Театр ұжымын белгілі ақын, тіл жанашыры Шолпан Қыдырниязова құттықтап, өнер ордасының халық үшін маңыздылығын тілге тиек етті. Ұлтыңды тану үшін, лапылдап жану үшін, ұлт болып қалу үшін театрға келу керек. Театрды сүю керек. Театрдың жангешті актерларымен бірге қуанышқа шаттанып, қайғыға күйу керек. Сонда ғана біз қазақ дейтін толыққанды ұлт боламыз. Мейрам құтты болсын. Өнер ордасының келешегі кемел болу үшін құрамын дарынды жастармен толықтырып отырған дұрыс. Осыған орай театр ұсынысы бойынша облыстық шығармашылық орталығы жанынан қосымша 30 бірлік жұмыс орны ашылып, онда жас сахнагерлер қабілеттерін арттыратын болады. Одан соң шеберлігі шыңдалған олар театрға қабылданбақ. Негізі халықаралық театр күні мерекесі 1961 жылдан бері аталып өтіліп келсе де тарихы әріде екені ақиқат. Ең көне қойылым осыдан 2,5 жыл бұрын Афинада қойылған тарихтан мәлім. Қанша дәуір өтсе де сахнадағы киелі өнер мәңгі өшпек емес. 26 жыл ішінде 141 қойылымды сахналап үлгерген Орал театрда көрерменнің ыстық ықыласына бөлене берер хақ. Лұқпан Елеу, Ербол Меңдіғалиев, Айдос Қисымов, Ақжайық телеарнасы.